Елімізде бір жылда 300-ге жуық адам жұмыс орнында қаза табады, ал мыңдаған жұмысшы еңбек қауіпсіздігін сақтамағандықтан мүгедек болып қалады. Бұл туралы бүгін қауіпсіз еңбек атты ақпараттық науқанның басталуында айтылды. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрінің мамандары ел азаматтарының 23% зиянды еңбек жағдайында жұмыс істейді. Жұмыс берушілердің жауапкершілігін күшейту мақсатында былтыр 8000 тексеріс жүргізілген. Нәтижесінде 11000-нан аса заң бұзушылық анықталып, 402 миллион теңге айыппұл салынған. Қайғылы жағдайдың алдын алу үшін әр жұмысшының талаптарды орындап, өз құқықтарын білу маңызды. Ақпараттық науқан кезінде осы мәселеге ерекше екпін берілмек. Жарақат алған жағдайлардың барлығы ол жас жұмысшылармен болып отыр. Неге десеңіз, енді олардың барлығы белгілі, олардың енді жұмысқа деген қабілеттілігі, одан кейін барып, енді екінші, сол еңбек қауіпсіздігін дұрыс сақтамаған